Арыстан мен түлкі. Арыстан қартайды. Аңдарды бұрынғысындай аулай алмайтын болды. Енді аңдарды айламен аулағысы келді. Өзі үңгірде жатты да, «Аурумын, жүруге әлім жоқ», – деп барлық аңдарға хабар таратты. Аңдар бір-бірлеп арыстанның халін білуге келеді. Арыстан аңдардың біреуін де қайтармайды. Бәрі де арыстанға жем болды. Бір күні түлкі келді. Ол үңгірден алысырақ тұрды да, «Халіңіз қалай, тақсыр?» – деп көңілін сұрады. «Халім нашар, неге жақынырақ келмейсің? Берірек кел, түлкіжан, біразырақ сөйлесейік», – деді арыстан. Түлкі: «Мен саған жақын барар едім ау, бірақ саған кірген із бар да, шыққан із жоқ», – деп жүріп кетіпті.